Кеңес одағының батыры Манчук Маметов атындағы Ақтөбе жоғары медициналық колледжінің терапия пәні оқытушысы Игликова Гүлмира Балтабековна. Сабақтың тақырыбы – семіздік, қант диабеті, мергерлік үрдісті ұйымдастыру. Сабақтың мақсаты – семіздік қант диабетінің анықтамасын, себептерін, клиникалық белгілерін, диагностикасын, жедел көмек көрсету және күтім жасауды тәжірибе жүзінде оқытып үйрету. Сабақтың өзектілігі – қант диабеті және семіздік өте қазір актуалды мәселе болып тұр, яғни бұл қазір әлем бойынша көбейіп тұр. Семіздік анықтамасы. Семіздік майдың шектен тыс жиналуымен мінезделетін созылмалы жағдай. Хаттама коды 005. Семіздік ең кең тараған формалары. Этиологиясы бойынша экзогенді конституционалдық, гипоталамдық, эндокриндық формалары кездеседі. Тер астына май қабатына жиналу бойынша жоғары тип абдоминалды, андроидты, орталық, висцералды, төменгі тип болып бөлінеді. Қауіп-қатерлі факторлар, генетикалық бейімділік, гиподинамия, рационалды емес тамақтану, кейбір дәрілік заттарды пайдалану, нейроэндокриндік аурулар. Диагностикалық критериялар, семіздікті анықтау үшін мына көрсеткіштерді пайдаланамыз. Дене салмағының индексі. Дене салмақтың индексі 18-16-65 жасқа дейінгі тұлғаларда қолданылады. Балалар мен жасөспірімдерде жас бойынша бойы мен салмағы сәйкестігін анықтау үшін арнайы перцептилді кестелерді қолданады. Дене салмағын медициналық таразы көмегімен таңғы асқа дейін ерте өлшеген дұрыс. Бойды арнайы өлшегішпен өлшейді. Емделуші аяқ киімсіз болу қажет. Саусақ ұштары қабырғаға сүйеніп тұру қажет. Десе көп болса, 30-дан көп болса семіздік. 25-тен 29-ға дейін ол дене салмақтың артықтығы. Қант диабеті анықтамасы. Қант диабеті қандағы қанттың көбеюімен сипатталатын ауру. Бұл ауру ағзада ұйқы безінің өндіретін глюкогеннің бөлінуінің бұзылыстарынан пайда болады. Шағымдары, шөл, жиен есеп шығару, салмақ жоғалту, әлсіздік, терінің қышуы айқындалған және бұлшық етті әлсіздік, жұмысқа қабілеттінің төмендеуі ұйқышылдық. Келесі жіктелуі. Қант диабетінің екі түрі болады. Инсулинге тәуелді бірінші тип және тәуелсіз екінші тип. Инсулинге тәуелді бұл түрімен 5-25 жасқа аралығында адамдар ауырады. Инсулинге тәуелсіз бұл түрімен кемел және кәрі жастағы адамдар ауырады. Клиникалық белгілері шүлдеу, кіші дәретке жиі отыру, кенеттен тәбеттің ашылуы, салмақ жоғалту. Заманауи тексеру әдісіміз инсулинді помпа. Инсулинді помпа қант диабетінің ауруын инсулинді енгізуге арналған құрылғы, үздіксіз терасына инсулинді енгізу үшін қолданатын терапия болып табылады. Асқынулары ретинопатия, ангиопатия, полинейропатия, диабеттік табан. Қант диабетінің диагностикадағы критерийлері негізгі қант дағы глюкозының глюкометрмен анықтау, зәрдегі глюкозының ұзақ сопақ тестімен анықтау. Глюкозының қан құрамында деңгейін анықтау. Ол үшін біз дайындаймыз глюкометрді, скалификатор, тест шолақтарын, мақта шариктерін және спирт және қолғап. Гигиеналық тұрғыда бірінші қолымызды жуып алып болғаннан кейін қолғапты киеміз. Киіп болғаннан кейін науқасқа емшараны түсіндіріп барсын, оның келісімін аламыз. Тест жолақтарын глюкометрге жолақшаныңдан стрелкасын жоғарылатып қойып, еңіземіз. Еңіз болғаннан кейін мақта шарегімен спиртпен өңдеп аламыз. Және науқастың саусағын өңдеп болғаннан кейін қанды мына жолақтың үстіне тамызамыз. Қалыпты жағдайда 3-5 миллимоль литріне. Бұл ашық қарынға. Және анализ нәтижесін журналға тіркейміз. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет.